Семейде полицияның жеке құрамы жаппай екпе ала бастады. Бүгін 30 тәртіп сақшысы вакцинаның алғашқы компонентін салдырды. Біртіндеп, індетке қарсы екпені полиция басқармасының жеке құрамы түгелде алмақ. Семейде халықпен тығыз байланыстағы өзге де кәсібейлермен қала тұрғындарын жаппай егу іске асып жатыр. Өскемен мен Семей қалаларында сондай аудандарда жылжымалы егу пункттері уақытша орталықтар ашылмақ. Әзірге өңірде екпе салғандардың саны 10 мыңнан асты. Аурудың алдын алуға байланысты, алдын алу үшін өзіміздің жақын туыстарымызды, әкешелерімізді, балашағаларымызды аман есен алып қалуымыз үшін өзіміз осы індетке қарсы екпе алуға шақырамын дәрілеріңізді.